Әлеуметтік желінің мүмкіндіктері осындай атаумен тұңғыш рет мешіт имамдарына арналған семинар өтті. Екі аптаға созылған басқосу бүгін аяқталды. Ауқымды іс-шара облыстың барлық аудандарын қамтыды. Мешіт имамдары білікті мамандардан дәріс алып, ғаламтордағы дағдыларын жетілдірді. Қазір әлеуметтік желінің дәурені жүріп тұр. Дінге де әсері көп. Мәселен, жыл басынан бері дәстүрлі емес діни бағытты насихаттайтын 14 мыңға жуық топ бұғатталды. 186 мыңнан аса азаматтың әлем желідегі парақшаларына зерделеу жүргізіліп, 104 адамның парақшасы дінтану сараптамасына жолданған. Абай болмасаңыз, аңдаусызда қателікке ұрынуыңыз әбден мүмкін. Сондықтан дін істер басқармасы мешіт имамдарының да ғаламтордағы белсенділігін көтеруді жөн санапты. Кейбір адамдардың өзі бұл салада, яғни Қазақстан Мұсылмандар Діни Басқармасының тікелей ұстанымында болмаған, жатағым жетегінде кеткен жандардың өзі осы әлеуметтік желіні өздерінің мүддесіне пайдаланып кетіп жатқандықтан қаншама жандар, яғни санасы уланып, керісінше қоғамға, елге үлкен бір зиян тигізіп жатыр. Міне сондықтан осының алдын алу мақсатында осы Атырау облыстық әкімшілігіндегі дін істері басқармасы бастамасымен дін қызметкерлерінің жалпы осы әлеуметтік желіні тиімді пайдалану мақсатында, жатағымға жол бермеу мақсатында олардың да үйренгені маңызды деп біліп, мінекей екі жақта біріккен түрде семинар өткізіп жатыр. Яғни бұл семинар екі аптаға созылды. Бұл жерде әлеуметтік желіні біз тиімді қалай пайдаланамыз, қалай өзіміз сол жерге адамдарды тарта аламыз, оларға қалай дұрыс нәрсені беру керек. Семинар екі аптаға созылды. 30-дан аса адам қатысты. Қарапайым видеоконтент жасаудан әлеуметтік желінің барлық қыр-сырын меңгеріп шығады. Танымалдылыққа ие болу мүмкіндігі бар. Бірақ негізгі мақсат бұл емес. Интернеттегі жастар санасын улайтын ақпараттық шабуылдың алдын алу дейді ұйымдастырушылар. Әлеуметтік желіні имамдардың дұрыс пайдалана білуі, оны ұстанып халыққа исламды дінді жалпы жан-жақты насихаттау тұрғысында біздер пайдалы кеңестер мен жақсы тәжірибелер алып жатырмыз. Бұның өзі көп имамдардың көңілінен шығып жатыр. Елімізге, халқымызға, дінімізге, исламға деген имамдар үлес қосады деп сенеміз. Шара соңында барлық қатысушыларға сертификаттар табысталды. Атырауда алғаш рет ұйымдастырылып тұрған семинар алдағы уақытта да жалғасын табады. Гауһар Нұрлыбекқызы, Нұрлыбек Бағыт, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.